Павлодарда облыстық асық ойындары федерациясы құрылды. Федерация өңірде асық ойындарын дамытумен айналыспақ. Себебі біздің аймақ соңғы 4 жылда ұлттық спорттың осы түрін дәріптеуде белсенділік танытып келеді. Сюжет кезер салайық. Павлодар облыстық Алтын Сақа ұлттық асық ойындары федерациясы қоғамдық бірлестігінің басшысы Қалибек Қуанұлы федерация облыста асық ойындарын бір жүйеге келтіру мақсатында құрылғанын атап өтті. Себебі қазіргі уақытта облысымызда асық ойындарында ешқандай жүйе, бірыңғай стандарт жоқ. Жарыстарда әр аудан, әр ауыл әр түрлі ережемен келіп ойнайды дейді федерация президенті. Жалпы бұл асық ойындары бізде Павлодар өңірінде соңғы 4 жылдан бері жалпы біздің өзіміздің тобымыз бар, ұйымдасқан 10 шақты азамат. Осы қала, облыс, жаңа мектептер арасында көптеген шараларды өткізіп келе жаттық. Сол себепте бізде ой келді. Жалпы өткізген кезде көп аудан өмірлер қазір әр өмірде әр түрлі ережелері бар. Жаңағы біреумен біреу келіспей қалатын жағдайлар болады. Сол себептен жалпы өзіміз қарап, зерттеп, өмірлерді аралап, шарлап көрдік. Негізгі мақсат балаларды кішкентай кезінен бастап дұрыс ережемен, дұрыс бағдармен ойнатып үйрету. Сондай-ақ асық ойындарының дамымай жатқан түрлеріне де назар аудару. Әрине бұл ұйымның мақсаты біздің ұлттық ойымызды дәріптеу, насихаттау жаңа. Ең бастысы қазір республикамызда өтіп жатқан жарыстардан қалыс қалмау. Сол жарыстарға бізге нақты бір ережемен жаңағы осы республикада өтіп жатқан жаңағы стандартқа сай осы балаларымызды тәрбиелеп соған қазір заманнан қалыспау керек қой. Айта кетейік, асық ойындары бойынша республикалық федерация бар. Ол Нұр Сұлтан қаласында. Павлодар облыстық федерациясы республикалық федерациямен қарым-қатынас орнатып, ойын ережелері, жарыстар туралы ақпараттармен алмасатын болады. Зұлқарнай Ермұратұлы, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат.